90 жылдық тарихы бар Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде университет түлегі. Айтыскер ақын Оразалы Досбосынов атындағы жас ақындар орталығы ашылды. Салтанатты шараға елімізге белгілі өнер қайраткерлері, айтыскер ақындар, ұстаздар мен студенттер қатысты. Оразалы Досбосынов осы қара шаңырақтың түлегі, яғни кешегі 20-шы ғасыр, 19-шы ғасырда Сүйінбайлар, Жамбыл бабаларымыз айтыста атой салып бүкін биіктерге шығып ататын болса, 20-шы ғасыр мен 21-шы ғасырдың соңына қарай жасында жарқырап, мынау ұлттық айтысымыздың өнерімен бірге халықтың сусап жүрген рухани кеңістігін толтыра білген осы Оразалы Досбосынов деп білеміз. Ал бүгінгі ұрпақ, бүгінгі жастар сол Оразалы мұрасын насихаттасақ, әрмен қарай жалғастырсақ, ол біздің алдымыздағы үлкен парызымыздың орындалғанын деп ойлаймыз. Орталықтың ашылуына келгендер айтыс өнерінде өзіндік із қалдырған ақын, көзі тірісінде Құлманбеттің құлыны атанған Оразалы Досбосыновты сағынышпен еске алды. Аға буын жастарға ақынның өнегелі өмірі мен өнері жайында тұлғалық қасиеті туралы айтып, ерекше естеліктермен бөлісті. Біздің замандастардың, қатарластардың арасында болмысы да бөлек, түсінігі де озық көреген өте шешен, сөзге шешен керемет жан болатын. Үлкенмен үлкендей, жастармен жастай, өз қатарластарменен, замандастарменен, өз әзіліменен жарасып жүретін өз ортасында әрине. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, ұстаздар да өзіміз де замандас болғаннан кейін емтиханның барлығын тек қана бұрқыратып, өлеңдетіп, борандатып, жырлатып алып кетіп отыратын. Ол енді Алладан берілген бір керемет қасиет деп ойлаймыз. Армысың серік ағам Құсанбаев, сізге де пала жырмен түс орнайық. Бұрын шығып танылып қалдың елге, сондықтан қарсы алада құшақ жайып. Сөйлейді деме қалай баламына, айтсе де оралмаймын балағына. Орталықтың жұмысы жоғары оқу орындарының студент ақындар арасында өтетін «Менің пірім Сүйінбай» атты республикалық айтыспен басталды. Бұл шара айтыс өнерін кеңінен насихаттау мақсатында жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Биыл үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл енді айтыс жасарып әзірлеген заманда соның бір көрсеткіші сияқты. Айтысқа қосылатын жас қайраткерлерді сынаудың алаңы, соларды үлкен жолға шығарып салу алаңы. Оның алдында жаңа ғана осында осы университетті бітірген Оразалы Досбосынов атындағы айтыс ақындарының орталығы ашылды. Мұның барлығы жастарды танытқан жастар жылында жастарды үміттендірудің, оларды алға бастаудың үлкен шарасы. Мұндай шаралар енді орталықта жиі өткізілетін болады. Өйткені жастар жылы аясында ашылған бұл орталық айтыс өнері арқылы жастарға рухани тәрбие беруді көздейді.